Елбасы халыққа арнаған жолдауында Қазақстанның өмір сүру үшін ең қауіпсіз және қолайлы ел болу керектігін қадап айтқан болатын. Бұл ретте Ақтау қаласының іргесінде орналасқан еліміздегі жалғыз теңіз жаяу әскери бөлімінің қызметкерлері өздеріне жүктелген міндеттердің маңыздылығын жақсы түсінеді. Өркениеті озық дамыған 30 елдің қатарынан көрінудің басты шарты дені сау ұрпақ қалыптастыру. Құрлық әскерлері сарбаздардың физикалық әрі тактикалық жаттығуларын одан әрі жетілдіруге бар күш жігерін жұмсамақ. Көп жылғы еңбек өтілі бар құрлық әскерлерінің қолбасшысы жолдауды түсіндіруге арналған кездесуде осылай деп мәлімдеді. Бүгінде теңіз жаяу әскерлерін дайындайтын бөлімше заманауи техникасымен қатар темірдей қатаң тәртіппен барша әскерлерге үлгі болып отыр. Здоровый образ жизни, который подчеркнул. Денсаулығы мықты әскери қызметшілер мен сарбаздар ғана өздеріне жүктелген тапсырманы орындай алады. Біз ұдайы мұнан әрменде сарбаздарды болаттай мұғым шымыр болуға тәрбиелейтін боламыз. Сондағына еліміздің қарулы күштердің болашағы жарқын, келешегі кемелі болмақ. Елбасының жолдауы сарбаздардың әскери рухын бұдан әріде жігерлендіре түсті.